Ассаламу алейкум. Еліміздің бас арнасында түскі жаңалықтар. Студияда Талғат Алман. Бүгін Астанада Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жоғары лауазымын ұлықтау рәсімі өтті. Мемлекет басшысының кортежі Ақордадан елорданың негізгі көшелері арқылы жүріп өтіп, Тәуелсіздік сарайына келіп тоқтады. Салтанатты ұлықтау рәсіміне үкімет мүшелері, парламент депутаттары, облыс әкімдері, конституциялық кеңес мүшелері, жоғарғы сот судьялары, қоғам қайраткерлері, Қазақстанда тіркелген шетелдік дипломатиялық миссиялардың өкілдері қатысты. Елбасы Қазақстан халқына адал қызмет етуге ант берді. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының конституция мен заңдарын қатаң орындауға, азаматтардың құқықтары мен бостандығына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасының өзіме жүктелген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Қазақстан орталық сайлау комиссиясының төрағасы Қуандық Тұрғанқұлов салтанатты шарада елбасына жаңа үлгідегі президент куәлігін тапсырды. 26 сәуір сөзсіз Қазақстан үшін тарихи күн болды. Мұны мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өз сөзінде айтып, президент сайлауында қазақстандықтардың саяси науқанда ел бірлігін күллі әлемге паш еткеніне тоқталды. Сондай-ақ елбасы Қазақстанның тәуелсіздігін тұғырлы ету мақсатында жасалған батыл адамдарды бір шолып, алдағы уақытта оны ғұмырлы әрі мәңгі ету үшін қандай маңызды қадамдар басу керектігін айтты. Әлемдегі алмағайып құбылыстарға байланысты көп қатердің бірі бар екенін де ескертті президент. Алайда Қазақстан 2050 стратегиясы мен елбасының сайлауалды тұғырнамасына айналған 5 институционалды реформасын жүзеге асыру арқылы берекесі мен бірлігі бекем егемендел бұл ауыртпалықтарға төтеп бере алады, деді мемлекет басшысы. Жаңа ғасырдың сын қатерлеріне төтеп беріп, дамыған елдердің қатарына қосылу ортақ жауапкершілік. Біз ұрпаққа көркейген елді, нығайған бірлікті, мызғымас тұрақтылық пенен еселенген байлықты мирас етеміз. Бүгін Қазақстан тарихының жаңа беті ашылды. Біз дамудың даңғылына тың қарқымен аяқ басамыз. 5 халықтық реформаны табысты жүзеге асырып, болашағы бір тұтас елге айналамыз. Қазір Қазақ еліндегі барлық сала бойынша қабылданған жобалар мен бағдарламалар ауызбірліктің арқасында жүзеге асып жатыр. Ал оның нәтижесін бүкіл халық көріп келеді. Сондықтан президент сайлауында бүкіл ел жұдырықтай жұмылып Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс берді. Сайлаушылар ел ішіндегі бірлік пен тату тірліктің одан ары нығаю жолында елбасы төңірегіне шоғырланды. Осылайша елдің ертеңі жарқын екеніне сене отырып, тағы бір саяси қадам жасады. Бұған елбасын қолдаған сайлаушылардың 97.75% дауысы дәлел болды. Ең бастысы, сайлаушылардың бір адамдай жұмылып, өз таңдауларын жасауға сыртқы саясат табылып жатқан жағдайлар әсер етті. Ал біздің елде бірлік пен татулық бар. Сондықтан елбасына сенеді, ертеңіне сенеді. Сол үшін президентпен бірге болуды қалап дауыс берді. Қарағанды облысының Қарқаралы ауданында шағын және орта кәсіпкерлік өркен жайып келеді. Мемлекеттен көмек алып, өз ісін ашқысы келетіндердің қатары жыл санап артып отыр, дейді мамандар. Айталық, тек биылдың өзінде 50 адам несие алмақшы, ал жыл басынан бері 8 адам шаруасын дөңгелеткен. Олардың бизнесі қалай жүріп жатыр, бұл туралы облыстағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы баяндайды. Талғат Сыздықов Бесаба ауылының тұрғыны. Қарқаралдан 170 шақырым қашықтықта жатқан бұл елді мекеннен аудан орталығына қатынау аса қиын, дейді ол. Әсіресе қыс айларында жеке көліктер бар пысықайлар бағаны шарықтатып жіберетін көрінеді. Осыны ескерген іскер азамат жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 3 миллионға жуық жеңілдетілген несие алып, жолаушылар тасымалын қолға алған. Енді аптасына 2 мәрте аудан орталығына келіп тұрмақ. Жол ақысы да көңілге қонымды. Қарқаралы мен Бесабаның арасында елде қатынай алмайды ешқайда. Таксиға сыймайды. Осымен не дейді, кісілердің жағдайына шай халықтың, деп. Сол үшін жұмыс істейміз деп, халыққа еңбек етеміз деп, осы газелді, осы бағдарламамен алдық. Елбасымызға көп рахмет, осындай бағдарлама ашып, халыққа жұмыспен қамтып отқанына.
Қарағайлы кентінің тұрғыны Айзада Садықова да жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының игілігін көріп отырғандардың бірі. Несие алып шағын тігін цехын ашқан. Қазір екі келінімен бірігіп шаруасын дөңгелетіп отыр. Ісмер келіншектер қарағайлы тұрғындармен қатар жақын маңдағы ауыл халқының да қажетін ашып отыр. Айына 15-ке жуық киім тігеді. Тапсырыстармен ұлттық киімдер тігемін, құрақ көрпе, ою жасаймын. Онан басқа да мектеп формаларын тігемін. Содан кейін мына мектепте балабақшаларында қуыршақ театрлары бар, үйірмелері, солардың киімдерін дайындаймын, соларға жұмыс жасаймын. Онан қалды өзіміздің жергілікті халық бар ғой, сол халықтардың келгенде киім жөндеулері, сондайлардың да жұмыстарын жасаймын. Жалпы соңғы жылдары жеке кәсіп ашып, нәсіп теремін дейтін талапты азаматтар қатары көбейіп келеді дейді жұмыспен қамту орталығындағылар. Жыл басынан бері 8 адам мемлекеттен 20 миллион теңге көмек алып, бизнесін бастаған. Бетбұрыс үлкен, енді әсіресе мынау бағдарлама пайда болғаннан кейін қарапайым халықтың сұранысы өте көп. Қазірдің өзі біз жаңа Қарағанды ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына жаңа напрямую жаңағы несие беретін организация ғой, уже біз 70 шақты адамдардың құжатын жолдадық. Оның жалпы сомасы 170 миллиондай құрап отыр сұранысы. Орталық мамандарының айтуынша жыл соңына дейін аудандағы 50 адамға қаржылай көмек берілмек. Олардың басым көпшілігі мал шаруашылығын дамытуды және халыққа қызмет көрсету орындарын ашуды жоспарлап отырған көрінеді. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан. Жамбылдық Ұлы Отан соғысының ардагерлері жеңістің 70 жылдығын қарсы алуға дайындалуда. Қартсарбаздардың бұл күнге еш алаңдаусыз жету үшін бар жағдай жасалып жатыр. Жыл басынан бері олардың бір қатарына жаңа баспаналар берілді, кейбірінің үйлеріне жөндеу жүргізіліп, барлығының тұрмыстық қажеттіліктеріне қарай жан жақты көмек көрсетілуде. Сондай ақ енді соғыс ардагерлерінің үйлеріне тегін пошта жәшіктері орнатылуда. Бұл шара ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында ардагерлерге ағылып келетін құттықтау хаттар жоғалып кетпей, иелеріне жету үшін жасалып отыр. Айша Жаппарованы Тараздағы Астана шағын аудан тұрғындары жақсы таниды, асыға күтеді. Кей жағдайда жан жақтан келген хаттар иелеріне жетпей қалып, бізге өкпелеп жататыны бар дейді ол. Себебі тұрғын үйлердің көбіндегі темір қораптардың дені пайдалануға жарамсыз. Енді жаңа жәшіктердің орнатылуы мұндай жағдайларды болдырмаса анық. Маңызды құжаттарымыз бен газеттерімізді есіктерге біз қыстырып кететіндіктен ол біздің маңызды құжаттарымыз жоғалып кетеді. Сол себепті бізге осындай пошталық жәшіктерін болуы бізге маңыздырақ. Жамға қарсы жаңағы соғыс ардагерлеріне көбінесе құттықтау қағаздары келіп түсуде. Біз құттықтау қағаздарын осы пошталық жәшіктердің арқасында салып, ол кісілерге жеткізе аламыз. Жаңа жәшіктер облыс орталығымен қатар Шалғай ауылдардағы ардагерлерге де жетті. Мәселен, енді Мерке ауданы Ақтоған ауылында тұратын қарт майдангер Өмірбек Ақсақал күнделікті келетін газет журналдарын осында жәшіктен алып оқитын болды. Поштамыз келіп тұрған үйімізде газет журналдардың барлығын рахмет алып келді. Мына жерде біздің әрқашанда газеттен журналдан мына екен алатын нәрселерін бұны пошта арқылы сөйлесіп тұрсын деген. Бүгінде ардагерлердің үйлеріне 50 арнайы жәшік орнатылып берілген. Облыстағы Қазпошта ұжымы 1 мамырға дейін тағы 100 ардагердің мекен жайына осындай пошта қорапшаларын қоюды жоспарлап отыр. Ұздаршылығын көп айтып жатыр, себебі ол кісілер бұрын оның көзін көрген адамдар газет журналды көп оқиды, хат хабар алады ұлдарынан, немерелерінен, соны дер кезінде алуға өзінің рахметтерін білдіріп жатыр. Оның бірден бір несі жоғалмауында, уақытылы алуында болып тұр. Кілттері бар, өздеріне беріліп жатыр. Егде адамдар үшін хат алмасып, қажет ақпаратын пошта арқылы алып тұру үйреншікті әдетке айналған. Сондықтан бұл бастама жамбылдық ардагерлерге ұлы жеңіс күні қарсаңында жасалып отырған сый құрметтің бірі болып отыр. Нұржан Мергенбай, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы. Қарттарын қадірлеген ел ардақты. Ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында ардагерлерге сыйлық тапсыруды қолға алған хабар агенттігі шараны жалғастырып келеді. Біздің қарағандылық тілшілеріміз 91 жасқа келген теміртаулық Василий Болотиннің отбасына барып, қарт майдангерді құттықтап қайтты. Құттықтаймыз сізді. Ардагердің үйінен жаңа теледидар мен телефонға орын табылды. Күнделікті жаңалықты қалт жібермейтін қария ұлы мереке қарсаңында көрсетіліп жатқан құрметке дән риза. 91 жастағы майдангердің сол бір зұлмат жылдар жадында жаңғырып тұр. Ол 1942 жылы 18 жасында соғыс саласына аттанды. Жаяу әскери училищесін тамамдағаннан кейін Сталинград түбіндегі шайқасқа жөнелтілді. До последнего, как говорят. Нам уже легче. Сталинград үшін ақтық қанымыз қалғанша шайқастық. Жау әскерінің бізден тайсалуы дем берді. Бұл шайқаста олар мыңдап тұтқынға түсті, қалғандары қырылды.
1943 жылы Украинаның Бердичев қаласын азат ету кезінде Василий Болотиннің жүрек тұсынан оқ тиіп ауыр жарақат алды. Бірнеше ай госпитальда емделіп шыққан майдангер Украина және Беларусь майданында танк дивизиясы құрамында шайқас жалғастырады. Ұлы жеңісті Германияның Ростов қаласында қарсы алды. Ал туған мекенге 1946 жылы оралған ардагер Ұлы Отан соғысы ордендерімен көптеген медальдардың иегері. Ардагерлер оқушылармен, сарбаздармен кездесуге барып тұрады. Олардың тағылымды әңгімесі арқылы жастар тарихты біліп қалады. Соғыстан кейінгі жылдары ардагер ауыл шаруашылығы саласында еңбек етті. Механик, инженер, агроном болған Василий Болотин зейнетке шыққанша кәсіби техникалық училищені басқарды. Василий Васильевичтің үш баласы мен үш немересі бар. Жақында бұл шаңырақта тағы бір сәбидің үні естілмек. Айнұр Абдиева, Сайлау Өлкі, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы. Қазақ және Ресей эстрадасының жұлдызы әнші Батырхан Шүкенов 53 жасқа қараған шағында өмірден озды. Алдын ала ақпарат бойынша өнер иесі Мәскеудегі өз пәтерінде жүрек талмасынан қайтыс болған. Марқұм Қазақстанда жерленеді. Туыстарының айтуынша, соңғы кезде Батырхан Шүкенов өзін жайсыз сезініп жүргенін айтқан. Әнші 1962 жылы 18 мамырда Қызылордада дүниеге келген. Өнердегі алғашқы қадамын саксофон аспабында ойнап бастады. Ол А-студия тобының сапында болған өнер ұжымының даңқы жер жарғаны белгілі. Жеке орындауындағы әндері де тыңдаушының жүрегінен орын алды. Батырхан Шүкенов дүние жүзіндегі деңгейдегі музыкант, әнші, әртіс, композитор деп өзім мақтанамын. Жалғыз мен емес, бүкіл Қазақстан халқы, қазақ халқы Батырхан менен мақтанамыз. Өкінішке орай, бүгінгі күн қазақ музыкасы үшін, қазақ өнер үшін орны толмайтын қайғы. Батырхан бауырым менің жүрегімде мәңгілік есте қалады. Батырханның орнын толтыру қиын. Батырхандай азамат, нағыз өнер жұлдызы, нағыз қазақтың мақтанышы бүкіл халқының жүрегінде мәңгілік қалады деп ойлаймын. Әзірге осы, амандықта, саулықта жүздескенше.